Осының бәрі кірді бізде тұр. Көрдің ғой, ең сені азамат еркексің қара. Сөйтіп жүріп, қанша жүрдің, кім деп жаңағы жетеген ақпыларын? Айша. Иә, естім бар Айша деген, ана көрдім мен сыртынан. Айша дейді, қанақ осында бес атаға барсаң, шығат алғай, бәрін жұрттың бәрін екіп бады, иә, дәрет жоқ, ана шалбармен киген, ана қыздары неғып, машинаның артынан қайттан шешіп атады, сөйтіп атады, көрді ана ең басын, осы болды деген. Осы білдіріп атқан, негізі мына жыландардың бәрі осы Астанада көбі. Өйткені ана орысша неғаннан кейін, енді көрдің ал сол жүрдің, не таптың? Өзің ойлашы, сол халыққа айт, менде ақымақ болмаңдар, не таптың ал? Ал алған батаң, сол әруақтың батасы дұрыс екен алды, неге сен көгеріп бөкті сонымен жүрмедің? Жоқ қой. А енді кәрі, кегенге неше күн, үш ақ күн болды мына жерде. А енді 10 күннен кейін айт жұртқа, қандай не сездің? Қандай аян алдың, қандай тапсырма алдың, өміріңде қандай, бір айдан кейін айт, жұмысыңда қандай өзгеріс болады? Болады ғой өзгеріс. Өзгеріс міндетті түрде болады. Өйткені сен анау жүрген, анау берген садақаң, бұл босқа кеткен жоқ. Сондықтан бір жағынан, оларда бұл жағына жағынан қандай дұрыссың, өйткені кейбіреулер сұрайды ғой, неге деп. Солар жұрттың ана бермейтін, анау арамданып қалған нелерін бәрін солар ғана шаштырып жатыр да, қайта-қайта, қайта-қайта бар. Ол дұрыс ертең сен ана берген қанша жылдан берген садақаң, сойған құрбандығың, осылардың бәрі енді қабыл болады. Өзің тазарғаннан енді қабыл болады, көрдің бе? Кілт неде? Міне мәсі кейдің, теріңді шығарып алсың, әр уақытың ұятың бар, сенен әр уақыт өтеді да, сол тілегіңді қоса алып кетеді. Сол кезде 2013 жылы шыққанда мысалы, бізге енді былай түсіндірді ғой, киініп керек емес, фанат болып керек емес, осылай таза жүрсіңдер болды, бас киім туралы айтқан жоқ, мәсі туралы білдім. Егер де мен сол кезде, сол 2013 жылы Арыстан бабаға барып келіп, сізбен кездескенде мен мына мәсіні кимейтін шығармын. Қазір енді маған сол сынап тұр ғой. Яғни өткен енді түсіндім мен. Ба көрдің ба, өткен сен тағдың сондай ғой, сен солай болуың керек. Әйтпесе оның алдында талай нәрсе іздетпе, мына кісінің ешқандай ата жолында жоқ іздетіп келіп отыр ғой. Көрдің ба, байлағы өйтті, маңменен 4 жыл бұрын хабарласып тұрды, әйдеуір сол кішкентай нәрсе болса ақыл сұрайды, неғып тұрды, келіптұрын оқитын, жетелеп отыр ғой. Ал енді бұл кісі сияқты деген, бұл кісіден әлдеқайда гарматтар жүрді қазір. Мына дін дімергеген қажылыққа барған олар ізденбейді, дәрежесі мына кісіден төмен. Қарашы, оны осының көзінде де бәрі әрқайсысы, бірақ енді ол не, ол сенің ішкі ниетіңнен шықпаған. Сенде қол ана соны меңгеремін деген, сенде ғана ат үстіне болғанда бағады жағдайым жақсарып кетсе болды, әйтеуір бірдеңе болса болды, тұрмысым дұрыс болды, сондай болғанда сен ақырет туралы не туралы қол болмаған, әлде де жоқ. Ана адамда ақырет туралы мен бірақ дінде естідім, бір жігіт әлімнің жігіті екен, пойызда кетіп барады, мен өзім сияқты бір келіссіз жігіт екен, соған әңгіме айтып баратын әйелі ана шалбар киіп, сосын ұрыстым, ей сен азаматсың, өзінің ана әйелің шалбар кисіп қойған, әйел ұялтын деп, ой үйге барғаннан кейін қатырамын бұны дейді да, шалбар енді қайтып не, сөйтіп отырсам енді ана арақтан темекіден абай бол десем, аға мен арақты темекінің бәрін тастағанмын дейді. Ол қалай тастадың дедім да, өзінен өзің десем, әйелің мынандай сен анау не ғой, ой дейді маған дейді, бір күн дейді темекі шегіп тұрсам бір мал молдай жас бала бар солай дейді, сен сөйтіп темекіңді шылымыңды бұрқыратып арағыңды ішіп жүре бер, ана жақта әке шешең соны жауап беріп жатыр ғой деп дейді да, сен үшін деп. Сосын айттым, ей отты ма деп, не айтып тұрсың? Әкем ол жақта мен қандай қатысы бар дедім, мен мына дүниедемін, мен қандай қатысы бар, сені мұсылман қылып тәрбиелемек үшін жауап беріп жатыр дейді. Сол кезде көзінен жас атып кетті дейді. Міне алдымда дейді, көзінше ана пачканы сықтым да лақтырып тастадым дейді. Менің қылығыма әке шешем жауап беретін болса, арағы да темекі де қорсын, қайтып мен жоламаймын деп тастап кеттім дейді. Мен айттым, міне намыс деген осы болады, нағыз ерлік солай болды, міне махаббат деген сол ғой. Бізде ол жоқ қой, сен әке шешең шырылдап жатыр әр уақыттасың, сен теппейді ғой, шырылдап жатыр ана жақтары тозақ деп. Кеше мына кісіге де түсті, бүгін уайымдап қалды, жердің астында жатыр әлі, көтере алмай жатыр деді. Бұл кісі уайымдады, міне дұрыс. А көзімнің несіне осында келгенде қараймын, айдынына сен теппейді, онда тұрған не бар дейді, жата берсін дейді. Қазір шапырасының туын құлаттың деп ана елбасы Назарбаевқа айтып жатқанда селт етіп жатқан жоқ та. Сенің шапырасының енді соны қытайлар білген, екі жұлдыз жанды деген да, қазақ халқында деген екі жұлдыз, олар зерттеп отыр ғой. Сол екі жұлдыз жанды, сол екі жұлдызды қазақ халқы көтереді деген біреуі елбасы міне алдын жан, біреуі ағыл еді да, міне сол екі жұлдызды да шөндірді ғой. Енді ағылдан неге жіберді? А өзіміз елбасымыз өзі анау лағып кетті хаятын, сен үстелмен байытам ана латынға неғыламын деп.
Міне, сөндірілгені осы ғой, соны хабар келді, сүкенді деп. Маған хабар келді, сол мына осындай көтеріп, халықтың жағдайын көтергеннен кімді Назарбайды әулелікке жеткізді Алла Тағала қалдады деп. Мен соны Құран бағыштап едім деп. Сонан мен ана Назарбайға Құран бағыштап жүрдім, көрсетті әулелік. Енді соны барып, басын зираттай десек, бұл кәдімгі осы деп Алла сапарын бастап кетті. Зираттың бәрін. Соны кім? Сонда сол Назарбайдың немересі қол қойды, ата жолын соттаңдар деген. Құдалаңдар. Міне осы, өйтті сөйтті өзі, өзің атасының десіне алды. Ертең маңдайды барғаннан кейін, алдына барғаннан кейін, кімді осы түкіреді ғой сен? Президент болмақтығы не болды кейін, әлемді басқасың деді. Итай, не істеп кеттің деп міне. Міне осындай жаңа, оны түсініп жатқан жоқ, ақырет анда өмір бар деген жоқ. Оның бәрі тек ана пайдық міне мен деген. Оның қаяқтан қалай өз бергенді өзі қалай алу деген оңай ғой. Міне қазір енді айтып отырсың анау. Дұрысыға мен білмеймін ғана, Айша деген жақсы қатын шығар, бірақ енді соны тәрбиелейтін еркек болмағаны ғой. Қазір қатындардың бәрі ана еркектердің сес нұрлағанын қорқытады. Содан шыққан дейді ана Фатима деген көрсетті мынау дейді, көт деген мынандай жалпақ шалбар киіп алып құсып анау жаназаға келіп тұр да. Мен ал жағам ұстадым, мынау не деген мынау алаңсыз, енді осыны соны айтады ғой жұрт аққу деп, мынау деген хайуандық қой деп. Соған маған айтады, аға дейді, біз бәріміз жиіркендік дейді, ана ресторанға шақырып едік, ана Фатима деген келді, ана бұтында анау тырысып тұр, жұрттың бәрі жиіркендік дейді еркектерін. Ана аққу деген неге қорқады дейді да, ана аққу дейді бана. Көрінді қалай не жасап қойған әулес. Өйткені ол бата алып береді сені, не қылып қалады деген, ана. Соған батаны тоғылып әлі, соны енді не істеп отыр осы? Осы батамен не қыламыз, ол бата деген енді болды Құран үнісін жалғанбайды деген түсініп жатқан жоқ қой. Ана қолдан жалған мөр ашып жатыр, ана арал деген қасында, ағылдың қасында жүрген жігіт қой енді хан. Соның арқасында солай арал-арал болып еді, енді сол сатып кетті ғой. Соның қасында жүрген ана өзінің жолдастар классыз бәрі сатып кетті. Сатып кетті деген ол бір жек көріп жатқан жоқ, бірақ айналып кеткен күн соның бәрін былыққа батыруға себепші болады. Енді ана Серік деген баласы бар, маған аманат қылып баламды құтқар деді да, ана қатындар әбден жан жаққа тартып бүлдіретін болды. Сол енді соның баласын сол енді ертең ағыл айтқан 29 жасын мөр ашады деген деп бәрі күтіп отырды да, баяғы заман болды. Болмайды ол енді, бітті кетті. Келмеске кетті енді. Сен ана кез келген адам бата береді, кез келген оның бәрі өлген. Бірақ есесіне біздің мына жақсы осы жақсылықтарымыздың ана енді көшірмес пайда болып отыр. Қарасаң ертең әппақ қанадай киініп алған, бүкіл аяғында мәсі бар, бәрі бар, ана аққу дейді, бірақ айналып келгенде сол өтірік ақпарат алып беріп жіберді. Іш өткен ішкі дүниесі арам. Ана бірін-бірі қадағалам. Ол кете береді бұл деген осындай сынақ қой. Ана көшірмес кете береді. Ертең сөйтіп қалықталдай. Біз енді аққу деген қандай дегенде, етегі неған аққу осындай болу керек деп дайындап жатырмыз ғой. Енді соның көшірмесін тағы біз дайындайды. Ол кете береді осындай. Көріппіл деген мынандай болады деген. Халықталды ол тоқтамайды. Бірақ енді оның керек емес деген ол керек. Себебі неге? Сондайлар бар, анау сен айтсаң, мына пәлен осын жасасаң, мына дүниенің жартысын бер деп, ана Құдайдан дейін сатып ал, осындай ата жолға осындай дүниенің жартысын бер де, осындай болады десе, ол ешқашан да бермейді. Бірақ оны Құдай сол дүниенің жартысын шашқызады да, жан жаққа. Әйелі болады, басқасы болады, әйтеуір жан жаққа шетелге барады, долларға береді, береді әйтеуір, бәрі айналып келіп шығады соның қалтасынан. Шығады сосын, соның бәрі болып беріп қойған кезде бар, сосын алып келіп жетіліп, иман береді. Енді мына жерге келдім деп. Кімде осында келіп отыр баласы? Ол неге? Ол өздерінен тұр. Өйткені неге адамда өзі баста бізде ана жомарттық жоқ, сараңдық пайда болғанда, тең кәдімгі есеп дүниеменен. Менің өзім де осындай болды да, мен бір жомартпын деп жан жағыма шашып жүрдім ғой, бірақ соның өзінде беретін жерге бермеген екенмін да. Сосын осы ата жолына беріп, мен ешқандай аптасына кейде 2-3 қой сойып жаттық үйден. Соған көршілер де бәрі туысқандар не болады, сен тапқандарың бәрі деп сөйтіп таратасың да тұрасыңдар. Онан жаман болған жоқпыз, Құдайға шүкір, немере өсіп жатып, таныштық бәрі өзі келді. Сондай қылып бізге ықылас салып қойғанда Алла Құдайдың берген несі ғой ниетімізді. 5-6 адам, 10 шақты адам жатады. Ана ордан бөлек салып қойған, соның тамағын береміз, сол жылдап соның бағатындығымыз. Сосын бәрі сөйтіп сауаппенен шықтық, дүние жинаған жоқпыз. Дүниенің енді оның не керегі бар, енді кереңші алсын, балдар қазір жинап жатыр, машинеде көп те мініп жатыр, үйді алып жатыр, жинай берсін өздері, кереңші. Бірақ ал тұрған анау әкеден қалған не қалмас мирас не қалды деген кезде ертең мен оларға коттедж салып не қылмен оның бәрі әшейін өзгереді ертең. Өйткені дүние деген неше түрлі кете береді ғой, ертең мына коттеджі жарамай қалуы мүмкін, ертең андай
неге келу мүмкін? Білімді үй керек. Ақыл дейді, ол білімді дейді. Білімді үй керек, өзі басқарып тұратын. Бәрі ешқандай, ешқандай сырттан суда келмейді, бәрі. Сонда суда келе жатыр ғой енді заман деген. Ол маңда үйлер тұрмайтын болады. Ана сенің этажыңда тұрмайтын болады. Бәрі мүмкін бол, айдалаға бөлек-бөлек жаңа үй салып алатын болатын шығар. Осында осында өз заман келе жатыр ғой. Ол ақшаң да бәрі де өзгереді, алдың да бәрі де құнды өзгереді, оның басқа құндылығы шығады. Бірақ мына атадан қалған мирас не ол? Біздің мына мінезіміз, қылығымыз ол бәрі керек болады да міне. Қазір сен осы мінез қылығыңды осы көлеңкеңді өндірсең, ертең сол саған сол ана ақша қуат, малдық қуат. Мына ақша малдық қуат деген сол алмас. Біз ана зираттан кезде біз өзіміз жетпей, сыртымыздың бәрі лас. Сосын анадан сол біздің көлеңкеміз алып қуат та, онан дұрыстауын береді. Ол дұрысты кім біне? Ол дұрысты мына кісі тастап кетуі мүмкін. Бұл кісіні алып қалады. Бұл кісі өмірінің тәжірибесі бар, десі бар. Бұл кісінің көлеңкесін алып қалады да, саған қоса салады. Сен енді осы кісі бір сабырлық, бір не пайда болады. Көрдің бе осылай? Осылай бір-бірін ауыстырып жатады да. Ал тұрған бойымызда тұрған ол не болды? Қызу қойды. Сол қызудың орнына салқындық береді. Сөйтіп біз ана зиратта, бірақ сол үшін біз зираттардың басын таза ұстауымыз керек. Ол жердің бәрі сондай рухани полициялар тұру керек. Ол жерде ешқандай дәрежесіз адам басып қадағалап отыру керек. Сонда ғана халық адам көбірек алады дегенмен бәрі оған қарап терінше жүріңдер жүріңдер пәйтесін атаға барсаң болды керемет боласың дейді апарып сөз жүріп былға бағыр. Ана бәрі ласын тастап жатыр ғой садақа бергеннен кейін. Ана жердің бәріне барсаң лас сасық иіс әуденің бастары. Тұра алмайсың да. Біраз кейде тұрамыз біз ана желдеп жел келсінші деп қарасаң жел келеді да алып кетеді сосын бізге кіріңдер дейді. Осындай жағдай болып жатыр. Бірақ оны ана адам өз басында жүрегінде болмаған зат түсінбейді ғой. Жүрегінде жоқ қой халықтың қазір. Оны сондықтан мына ерінбей айта беру керек. Осының бәрін қазір енді бұл бұны жамандау деп көп сөйтіп қабылдайды да біз жамандап жатырмыз. Ол жамандау емес, ертең оның артын онан да жаманға түседі. Ертең ана айша мүгедек болады, тұқымы құриды дегенге оны түсінбейді ғой қазір. Сондықтан өз кезі ана айқайлап ұрыс тоқтату керек та, мынаның дұрыс емес деп. Мысалы міне ортада жүрмін міне 5-ші күнде любой адам кіре береді ортаға. Шалбар мен немен қарайсың? Мен еңіппен келеді деп естідім ғой. Мини юбкамен батады. Сан жарқылады. Енді қара, мына жерге қазір осының өзінің тазалы дұрыс емес бізде, өйткені қоған неміз жетпей жатыр да, қаражатымыз жетпей ең бір таңдаған үйіміз, соның өзі ана асханның үстінен келді, есік алдына ауыстырып келді ғой. Бірақ бұл жерге туған туысқан досымды көрмей, ешкім бұл жерде дәрет жүрмейді болды. Дәресі ана шалбарым бұл жерге кірмейді. Аңдып отырмыз ғой. Бірақ соның өзінде де ана кіріп кетеді. Ол ана бөлек болу керек, ол не болу керек, мен соған жетіп Астанадан бір әттең бір осындай бір мектеп ашып соны көрсеткім келеді, бірақ қажет жоқ оған жұрттың бәрі әйтеуір жазылады, жақсы болады да кетеді-кетеді, иә иә дейді да, енді әлдер нелердің ол басына кіріп жатқан жоқ. Көрдің ба, мына жерден қазір анау Бердібек ханның басынан сабыр су ғой, жұрт ана көтерілген, неғылған, баласы ана асылып, ана жүгіріп, соларды суға түсіріп алса болады да, иттің бойында өріс ауыса береді да, соны біз жасай алмайтынбыз ғой. Соны біз дейді уағызбен неғылған. Анау тіп терроризм не деген бәрі адам сол бойына өрістен пайда болады ғой. Сол өрістерді уақытылы ауыстырып отыратын болса, бұнда андай ойда пайдамайды, балада не болмайды да. Құдық ашылу керек еді, бірақ оның жер жолда жоқ. Оны кім тыңдайды, тыңдайтын адам жоқ. Ана дін министрін әкеліп қойды, ана бірінен бірі қаяқтан министр ол. Әшін тегіп отырған қарауыл ғой ана компьютердің несін, ана білінбей жазыны. Отыр анау шашы жалбыраған ана айгүл мәмір қыз соны бір сайратып қойды. Онан не пайда болады? Онан жаңағы көтін ашқан аққулар артық шамалды болса әйтеуір жұртқа әр уақытта айтып жатыр. Міне осы жағдай осы, оны кімге айтасың қазір? Айтқанмен түсінбейді. Ана осы қорды ашып әйтеуір шамалы ақшаны жинастырып алып қарасаң ал шолтаң етіп арты көрініп қалады. Бұл бәрі мынау үйде отырған 120 мың маған төлейді, анау мынау менің жүріс тұрысым бар, кетіп қалады да қарап. Арасында мынау әйтеуір камераны алып жатырмын, нені алып жатырмын, шамалы жаңартып алдым. Енді анау жаңадан ноутты көремін десем оған қимаймын, болмайды. Әйтеуір абылай хан атама біреудің не қылатын болса, ақша тұрсын жұртқа берікті болса да, я болмаса бір құрбандық шалса да соған өзімізден шығады. Сол кәдімгі менің жағдайым. 19 миллиардты алып та әшейін жиналсын неменен шашып тастады, музейсімен шашып тастады да, халықтың ақшасы маңдай тері ғой. Енді сол ана сапар болып мен айтайын деп аруақтарын сұрадым да, алды
қайдан бастан бастады, Сапарбаевқа барып жолығым керек еді, сол айту керек, осындай аруақтың басын көтеру керек, соның бір не бар, амал бар. Сонда Ақтөбенің оғысы көркейді, ана шегіртке жоқ, соны айтайын десем, мені алай лақтырды, былай лақтырды, онан бір әкімнің орынбасарына ана өтірік біреуін туған күн тойлап жатыр екен, кіргізбеді ана өтірік айтып. Соның бір орынбасарын жүріп, сол айтады, сіздің айтқан неңіз бізде қаражат жоқ, ол үкіметте бюджетте қаралмаған деді. Сосын ана айтып, оттапсың дедім, сен осында отырған халықтың маңдайы тері анау мұрынның боғымен алақанын кір ғой дедім да. Құдай тартып аламын десе, ертеңгі бюджетіміз бүкіл неңізді сорып алады дедім да. Ақыры сондай болды ғой. Ақыры алды да, енді тағы айта алмаймын, тағы маған көрсетіп жатыр, ана Димашты көрсетеді да, сонымен Назарбаев бар, болмай не, анау оны кім көп, Денис қылып көрсетіп жатыр да. Сырғанап жүрген анау не, енді сонда анау тұрған Ақтөбе Димашқа да бір қауіп төніп тұр ғой, бірдеңе болып тұр ғой. Жұрт не, халықтың бәрі алақандап атта оны Құдай берген емес, Құдай берген деп анасын қысқартып тастады. Міне міне ақымақтық, ана тағдырын қолдан өзгертіп отыр. Біз сондай кесіп жатыр, иә, сондайларды біз тәрбиелеп, халықтың енді бір несі ғой, өнері біздің жан жақ керек, спорт та керек, бәрі де керек, бірақ оның шамасымен сол анау тұрған Денистің келіп сол ненің астынан соның артында жеп мінгенше қарапайым соның орнында сол соның тапқан ақшасын қайырымдылыққа неғып сөйтсе онан бір билеп түсіп қалмас еді да. Ол астына қарапайым мәшинесін оның айнасын кетсін, оның ұрығыңнан ма, солар өз себеп неден тұр, астамшылықтан пайда болады. Тағдырын өзіміз білеміз, а қалтамызға ақша түссе біз біреуден артық болуымыз, өзіміз көрсеткіміз деді. Біз Құдайға жаққымыз келмейді, біз адамдарға ондай керемет деп айтса екен деп сонан пайда болып жатыр, оны түсініп жатқан жоқ қой. Қанша мынадай осынан кетіп жатыр. Иманды болсын мейлі не жоқ, ана біреу түсінде көріпті, мен дейді бір бөрік бас киімдерді неғып атайын таратып жатыр екен, сонан дейді ана бұрынғы өмірден өткен фариза кімдердің бәрі ана әбіш бәрі таласып алып жатыр дейді да. Фариза мынау мынаны мен киіп жатыр, бас киімге таласып жатыр, соны ашып көрсетіп тұр ғой. Жалаң бас кетіп жатыр аналардың бәрі ана жақ тозақта қиналып жатыр, соны алып біз керемет деп неғып жатырмыз, басына жалаң бас суретін қойып. Осының бәрі қайғы қасірет қой, міне қолдан жасап жатырмыз осының бәрі. Қолымыздан келетін нәрсені біз жасамай жатырмыз. Енді осыдан биліктің абыройы түсіп қалмайды ғой, қыздарымыз жаулықтар етегін жапқандан. Қазақтың бұның абыройы көтерілмесе, 30% қазақтың әйелдерінің осында киінетін болса, бүкіл қоғамдағы өзгереді, ауа райы да бәрі өзгереді да. Бірақ оны жасатқызбайды. Жасатқызбайтын ол кім емес, оны Назарбаев емес жасатқызбайтын. Оны айтқан кім сот, оны жасатпайтын анау отырған анау парламентте отырғаннан бастап ана бөлімді қауым отырған өзін жасатпаймыз да. Айтып отырған жаңа әйел киінбеймін деп отырды ол, солай ғой. Міне бәрінде де тұрған осы қайғы қасірет. Қазір айт бәрі енді сол осыны енді ата жолы өстіп бүлдіріп жатыр деп заң шығарып рухани полицияға алып ана халыққа осыны уағыздайтын болса, насихаттан сендер зираттайтын болсаңдар ол бармай дұрыс емес деп мына әуел мына мешіттен айту керек та. Зиратқа деген таза беру керек, мешітке деген жалаң бас жүрмеңдер, бой өрісін неңдер, бұл алмасу орны, бұл да алланың бір тұрған үйі, бұл да сендер көлеңкелерің алмаса жақсы адам келеді, неңе бір біріңнен қуат аласыңдар деп бізді тиіп тастады. Қазір мысалы мешітке маған баруға болмайды, өйткені мен көлеңкемді алатын адам жоқ деген сөз да. Ал керісінше мен ана уланым ана удың ішіне барамын, у анау тұрған ішіне. Осыны сонан уағыздады, мінекей қаяқтағы алыпта дин министрін ашты да не үшін қойды оны, осы ана мәсхатты қорғау үшін ана біздің ана мәңгіттік нені әлде де соны қазыпты тереңірек қалу үшін соны ақша төлеп қаншаға халықтың өз маңдай терімен өзін сорлатып отыр да. Бұл жердегі дүние емес, бұл рухани жағын айту керек. Соны енді сенің рухани жағың осындай болмас үшін ана отырған бәрі бүкіл тілші ненің бәрі отырып алған анау соны кәдімгі не болады, жұртты азғырып отыр да. Бір неме болса ең билік ұрлап жатыр, ішіп жеп жатыр, сендер солар ішіп жемесе солар әділет болса сендер бақытты боласыңдар деп отыр. Сендер ар ұятпен емес ана дүниемен бақытты боласыңдар деп кәдімгі жұртты кәдімгі ұмыттырып жатыр. Кәдімгі қалай да Құдай дегенді ұмыту керек деген осыны жасап отқан өзіміздің ағайынымыз ғой. Одан қалай ел боламыз, ел боламыз ба одан? Ар ұят деген соны бірінші осының бәрі себебі кеше ғана қайтыс болды, ол неден пайда болды? Осының бәрі қанағатсыздықтан, ұятсыздықтан, арсыздықтан пайда болды деп жатқан жоқ, ана ұрының кесірі неге оның қасына дейді, оны тіл ақырайын тіл беру керек еді дейді. Ол неге ұрлайды, ол неге ұрлыққа барып жүр деп? Ол ашықтан жоқшылықтан болып жүрген жоқ,
Онда ана ар ұят дегенді жоғалтып алған, ана жындарға жалғанып кеткен. Егер сол баланы асылды ғана ұрлы алдында осы ата жолын нені өтетін болса, әруақ ешқашан тырп еткізбейтін еді, істеткізбейтін еді анау. Егер де оны әруақ қолдайтын болса, ана ресторанда отырған кезде бірдемесін жоғалтып алып, соны ана ұрлы кеткенше ұстап қалар еді. Иә, барғызбайтын еді ол жерге, мәшинесі бұзылып қалар еді. Жалғанбаған. Жалғанбаған. Әруақ жалғанатын болса, сенің ғана жамандыққа сен жібермейді де. Бірдемені жоғалтып алады, отырасың. Ең сен егер де әруақ сені қолдап тұратын болса, бір жерге барып қол қойғың керек. Бірақ ана бастық. Үлгі алмай барасың. Бірақ қарасаң сені күтіп отырады да. Неге кілтін жоғалтып алған, бірдемесін жоғалтып алған. Ал болды. Я бір осында келіп жүрген бір жігіт бар еді, ана сөйтсе ол өзінің ғана асқан ашқан сондай, соң бір қонақ келді Шымкенттен деген де. Сөйтсе үй машинасының әр біріне кілті жоқ табылмаған да. Сосын ақырында ол машинасын тастап өзі автобуспен келген. Сөйтсе ана қонақ мол деген, ой, ол сен шайтан алып алып көрсетті ғой деп айтады. Ол барсаң табады. Шыннан кейін дейді, ал барсам дейді, мен қан кілтім дейді, ненің үстінде жатыр дейді. Орындығының үстінде жатыр дейді. Ол білмеймін қанша қарап таба алмадым дейді да. Мен айтамын, ол шайтан емес, ол сен әруақтың. Сен машинамен шыққан кезде машинаң соғатын едің, бір жамандыққа ұшырайтын едің. Көрдің ба? Сен кілтіңді көрсетпей қойды да, сен жаңа аман қалды. Шайтан сен жамандықтан қорғамайды, қайта саған шайтан тауып береді ананы көрсет. Сен жамандықтан қорғап тұр ғой. Сен ана жаяу жерден ешқандай жамандыққа түскен жоқсың. Кезінде машинаң ана жерде тұрғаннан сен солай ойлайсың, міне. Сондықтан шүкірлік қыл соған, садақаңды бер, рахметін айт. Бірақ оны ұмытып кетеміз ғой біз. Ана менің машинам сондай көмектесті оған. Иә, енді мынадай жағдай болды. Бізде айтып тұратын батада маған айтты, 70 күнге машинаны перде салдым деді. Артында ойлап жүрген. Сосын ішінен ойладым да, ойымдан 70 күн мен қалай жаяу жүремін дедім да, машинаны тастап. Анау Алматының мына жағында, мына біразын сөйтіп ойымдап не ғой, кейін қайтадан түстім. Жеңілдеттім сынағын деді да. Қуанып кеттім да. Ой, жеңілдет. Сона не керек? Бір күні бір жетіме өтпей жұмысқа ерте келемін үнемі. Жарты сағат міндетті түрде. Сол күні бір қарқытпай 20 минут ерте келдім да. Әлі адамдар келдім көріп. Сосын ойладым, сөйтіп бір әйел қол көтеріп не болды? Ана өзім әдетім таңертең ерте отырамын да, бензинге бір айналып бензинді машина былай былай жүремін ғой деп. Ана мен бензинім машинаның есебінен болу керек. Солай жатпын. Маған ақша тауып жатырмын ғой. Бірақ сонда да сонан жүрген жерімде уақытымнен жүремін, бәрінен деп жүремін да. Соң мен ана жұрттың машина көліктің өзінің есебінен болу керек деп, сөйтіп бензинді күні бұрын толтырып қойдым да. Бір ай қаламын да әйтеуір. Сөйттім де ой, мен жай бензин алсайын дедім де анаға. Қайда мына жерге деп, сонымен шықтым сол. Сөйтіп бір қос-қос қапарды ренжідім. Ай, мен бір жерге. Сөйтіп енді әрі қарай осы жоғары каминка дейді. Шыға бергім автобустың артынан бір велосипедті келе жатыр. Автобус жүрейін деп тұр аялдамада. Сосын мен тұмсығы шығып тұрып жолдан тоқтап тұрдым. Өтіп кетсін дедім да. Ол артына қарап маған қарамай келді. Мен тұрған менің машинама келіп соқтан ол. Бүйтті деп. Қарасам ол ұшты бүйтіп аспанға. Велосипед қалды, өзі кетті. Оны қойма жоғарыдан зуылдап кеткен машина. Велосипед. Соған бүйтіп мақта сияқты бүйтіп жәме-жәме түсіп кетті да. Анау қарап отырдым, қызық маған мен. Мен ұмытып қалдым оны не болғанын. Сөйтіп жерге түсіп тұрлап атқаннан кейін есім жинадым да, машина атып үстіне барып шығардым дейді. Сөйтіп алып, сөйтіп отырып сипалап отырсам енді айтады, мен велосипедімді алдым дейді да. Ал велосипедін алдым. Оның сағатымды, сағатын машина батырын, сағатын алдым дейді. Соған барып сипадым, сен бүйрегің ғана шамалы қозғалып дедім да, ана бүйрегіңде құмба бірден болған ау деп. Басқа жер аман деп шап сау енді мен санап аламдарды білемін ғой, сипадым да дейтін, шап саусын дедім. Сосын маған ақша бер деді. Сосын жоқ дедім, мен саған ақшаны үйіңе барып беремін дедім. Маған велосипед салдым, үйіңе барып беремін. Беремін ақша дедім. Сол күніне қанша табасың? 2000 табамын деді. Енді ол кезде ондай дүние де жоқ. Жарайды дедім мен. Үйіне бардым, велосипедін 5-ші этажға көтеріп шығардым. Сөйтіп апарып, енді сөйтіп әйеліне не болды? Мен осындай болып қалдым, мен үйде жататын болдым деді да. Әйелі ана айқайлап кел, дереу ауруханаға бар деп. Сол мен қазір жетемін деп. Әйелі келді сонан. Келді әйелінің әйелідің ол, соның барды ақыбыққа барып ауырқаның қайды. Ауырқа қабылдамаймыз дейді, сөйтіп жұртқы каменка анау, олары сондай жерге деді тамын, неге ұшырағандар. Каменкеге апарып қана, каменке емес жаңа, қалқаманға. Апарса сөйтсе болады, дүзелеген түзімге, қайдан неден болды. Осында велосипедті машин соғып кеткенім болды. Сонымен неге іш жері аман деді. Болды, үйге әкелім ақшасын бердім, келетін, сөйтіп телефон тастап кеткен, шамалдан кейін, маған телефонына хабарласады.
Не, біз гайден едік. Сіз ба соққан? Я мен. Сіз келіп кетсеңіз бола ма? Кел, барсам үйінде гайден мен сала толып отыр жаңа. Біреу мен свет айналдырып отыр. Біреу не болды? Мынамен соққан ма? Я мен. Ол қалай соққан дейді? Кішкентай жігерім сөйтсем ол қымбат бір не екен да. Осымен соқты. Мен маным, менің машинам алдыңғы бұзып қалды дедім. Басымды, капот майысып қалды. Ол соққан келді. Бірақ өз аман. Соған алып та басталды ал енді. Енді ана дейді ақша бересің, гайге ақша бересің, ана қадандасың. Ең кім, сен кінәлісің дейді да енді. Мен айтам, мен ең сен соған ана бұрыштан сен кетіп қалғансың, тұруың керек еді, ана дұрыс боласың, ана сықимасың, сіз дұрыс емес қой енді. Сен өзіңше не қалдың деп. Сонымен не керек, ақырында болмағаннан кейін әйтеуір сол қызыма хабарласып, соны зорға дегенде құтылдым ғой. Ол сол 70 күн перденің орнына мен қаншама не міне сонда ана аруақтың дес деген сол соны ананы аман алып қалды ана өліп кетуі мүмкін еді да ол қирап қалуы мүмкін еді олар ол ғажайып дүниесін құрсын осында осындай әр адам басына келіседі ғой мына аруақтың қолдауы дегенді көріп түсінбейді ана отырған қазіргі отырған мына мешітте отырып алып сайрап отырып аруағыңдай деп отыр оның тағдырына беріп қойды қырыққа деген не істесең осы істе деп отыр міне алла тағала сен қырыққа дейін мейлі төбеңмен тұрсаң да құдай саған тағдырыңа беріп қойған жақсылықты соны балаңды ертең қырықтан кейін көресің деп отыр баланы 2 жасқа дейін емдеу керек қырыққа келгенде ақыл туады ақылын жұмсағанға азап беремін деген ана көлеңкелердің өзіне қарап азап береді сол ана ертең әруақ жоқ деген мына жастар айтып отқан ертең осылардың бәрі мүгедекке айналады ертең осылар қай қасіретке ұшырайды сондықтан осы бастан олардың енді ана өз несін өзін мына әйтеуір амал жатырып сабыр жасату керек деп бірақ оны түсініп жатқан жоқ қой міне біз қазір ойлайтын біз ана жастар өсіп жатыр ертең біз бәрі ағылшын нен тілін біліп алады да біз өркениетті боламыз дейді құдай олардың ертең мүгедек қылса қаяқтағы саған өркениеттен ертең оларды мәңгүт қылатын болса отанын сататын қылатын болса қызыңды арсыз қылатын болса сен қазақ тілінен жоғаласың мен қытайдан біз жерді қой немен кім үшін қойсың әуел сол кім үшін деген болу керек та сұрақ тұр кімге қалдырғың келеді жерді біздің жердің егесі жоқ қой қазір мирас ана жастар ма мына отырған жоқ қой мына бар шығар енді жақсы өсіп қой бірақ көбісі мәңгүт қой көшеде жүрген анау тұрған шашын жүрген көтін алып жүрген қыздардан қандай ұрпақ туады тумайды онан анау жүрген анау неше түрлі шашын бояп алып жүрген қыз мінезі еркектерден қандай ұрпақ қазақ туады тумайды онан болды мейлі мейлі төбесінен алтын құйсаң да оған болмайды оған сені швейцариядан деген үй алып берсең бәрі оның тегін құриды міне осыны түсініп жатқан жоқ қой міне біз қазіргі жағдайымыз бәріміз білгішпіз бәріміз кереметпіз бәріміз сол бола салса деп ал көр енді бірақ енді құдай бізге беріп отыр ғой 10,000 қазақ шығады мен сұрадым ғой неге ақырында бір өзі жалғыз қалдым да ешкім оқымайды анаған апарамын мынаған апарамын қағазымды ана бір енді мен ақшам жоқ кітап шығарып көрген тіптен оны лақтырды ауылдың көзінде де лақтырды тоқып көрген кітабын оқымаңдар деді сол анаған апарамын ағылдың өзі айтты сен жолатпа ана райым бек атаны басынан бір жерінен райым бек атаны ассам сөйтсем ол алады да мен енді әй мынаны өзің несінен үстінен бір 200 теңге көр де сөйтіп несіне өзінің бағасына десең ол айтсам 1,000-2,000 теңге қылып қояды да қарап тұрсаң ол қалай өтеді енді берген жерінің бәрі сөйтеді сосын кітап мен кітаптарым шаршадым да ақшама сөйтіп жинап тұрмын сосын кітап шығарып қойдым дейді содан кейін андайға салып алдым файлға сөйтіп барып таратамын әр жерге алыс мынаны тарас көзі бір не болса біліңіздер сол еркек болса сондайға берсін мен еркек іздедім да керісінше әйелдер оқыды міне ән сол да оны сөйтіп жүргенде әйтеуір анау назарбаевтың өзі елбасының өзі рұқсат беріп та менің неме тиіспе тиіспеңдер деп содан кейін ғана көзі ашылды да сосын барып сайт сайттың өзін қорықтым мен мыналар қарымай жауып тастадым сіз ана россияның несінен алып сөйтіп ашып әй сөйтіп 3-4 жыл бірп осында сосын барып осында еріп берін ана ерлан деген жігіт әйтеуір өз мойнына алды әйтпесе ай сайын оған маған да қиын еді өйткені мен программист емеспін ғой неше түрлі шабуыл жасайды ауыстырып отырып алдайды өтірік ақшамды алып қояды қайта қайта төлеймін ақшамды соның бәрінен қайықты осы астанаға келді әйтеуір ерлан келесі ана жолы екеуін біріктірді деп құтылды осылай келтіріп жатыр да қарап отырсам менің өмірім бәрі алға қарай жылжып келе жатыр да егер де мен шынымен сондай зұлым болсам шынымен мен ана құдайға не қылмайтын болсам мен сондай зинақор болсам құдай мынандай нығметті бере ма қазір маған бер бермейді ғой бұл жерде құдай мен арқылы сондай осы жалғап жатыр қаншама адам көзі өледі деген анда тіріліп жатыр болып жатыр осының бәрі ол құдайдың несі ғой енді яғни құдай мені таңдатты мен арқылы беріп жатыр
Соған шүкірлік көрінгеді. Ең соң бәрі мен жасадым десең, ол да күпірлік болады да бұл. Күнә болады жасаған. Қолы қой, егер осындай болмайтын сен халық ақылмен ойлану керек қой. Ал айтсы, тоқ берген жаман десе, еркектердің қатын мінезді, а, шынымен жаман шығар дейді де кетеді. Ана солай әңгіме салып жүрді, ол сондай, ол жинақор, ол өйтеді дейді де, соны айтады, айымды соны оқып қарамай ма? Құдай мынаны кімге беріп жатыр сонда? Тоқ қой жазылып тұр деп. Ал жарайды, мен жаман ғой, аруақ жаман емес қой. Ордан көру керек қой, аруақ тыңдау керек. Бұнда қасында жұмаларың бәрі жаман емес қой. Осындай осындай да бір ана жүріп жатқан бұл осы әбілістің несі деген осы перілік жүйе қазір. Барлық жерде осындай. Бүкіл қазақтың кәрі осылардың бәрі қалайдан дейді, халықты қалай батамен алдаудың дейсің тәсін ойластырып жатыр да. Бір қатындар шығады жүрек ашуды деген. Айбай, жүрек деген Құдайдың ғана несіндегі нәрсе ғой. Ол адамға бермеген. Оны ақылға берді Алла Тағала ел жылып. Бірақ сонан кейін тоқтады ғой. Енді мөр болмайды ғой. Мөр болады, жеті еркек шығады деді. Оның бәрі қалай сені соны енді осы мөр туралы мен енді кезін ағылым кезін зерттеп жүрдім ғой. Зерттеп жүрдім, соны жазғып, айтып, қолымдан келгенше былай не жазып қан сөзін біраз тыңдадым. Мөрге қалай жалғанады деген арасын әңгіме айтып қалады да байқамайды. Ана қалай жұлдызбен жалғанғанын сөйтіп айтып қалатын деген. Ә деп мен енді соны аңдырдым да жүрдім да аузын. Ағыл айтады. Иә, ағыл айтып қалады. Бірақ өзі неге айтқанын білмейді, оны көп түсінбейді менен басқа. Маған бұл айттырады ғой енді. Мен соның бәрін есте сақтап қалдым. А, мынандай екен деп. Кейін ағыл қайтыс болғаннан кейін енді соған енді сол ағылдың үлгісімен жүргізді ғой. Қалай жалғанады мөрге деген менде сұрақ тұрды, көрсетті. Жалғыз өзім ана немді сүңгімді арқаламды зираттаймын. Ағылды солай өткен ғой. Зираттан пәлен жерге түне дейді. Сонда далада киіз жамын түнеген ақтарым болды. Ибрагим атаның басында түнедім сөйтіп. Сонда жалғыздан жалғыз жүрем де. Жұрттың бәрі ойлайды бұны енді шынында дәуір сияқты болдым да. Тамағымды немді салып аламын өзім қатығымды. Сөйтем де зираттап кетерім. Пәлен жерде мешіттен оқып, намаз оқып деп сөйтіп жүрдім. Айттым кетіп қаламын. Сөйтіп сол ана хикметтерін көрдім ғой. Енді жазу керек қой. Сонан кейін не болды? Енді де ана ма мөр қандай деген алақанымды қара деді да. Алақанымды қарап қой шошып кетті маржанын. Ана жәнәттің үйлері көріп тұр да. Ортасы тесіп, ар жағында мазарлар, нелер тұр ғой. Шошып кеттім ғой. Қорқып кеттім өзім шынында. Алақан ортасы тесіп, қарасам бір не сияқты, деп дүрбі сияқты да. Соның бір түсіндім, сонда ана нұр өтетін қолдың ортасы тесілу керек. Сонан қолың абай бол деді. Енді қолың абай бол деді. Мешітке барамын, бәрі кеп амандасады ғой бір бірімен. Қолым сырқырап кетеді. Қыстың күні болса далаға шығып қарға жуамын. Жаздың күні болса үйге жеткенше асығамын әйтеуір. Сумен, сосын сумен салып отырып қолым басып. Сосын ойладым, мен ақымақпын ба деймін жұртқа қолым беріп мен. Кім мен қолымды тартып алды? Қарамайдым, тұрамын кетіп қаламын да, амандаспаймын да. Нең бар болса ол жоқ қайдығы. Сосын жұрт кейіннен амандасады, ассалаумағалейкум деп қолын береді да. Біреу ұстап қалып қолымды шақырап қойды. Қолдарымды қарап отыр ғой. Сосын шапанның жеңін ұзартып алдым да, жеңімді ұстататын болдым да. Жеңім деп сөйтіп. Қолымды дәкемен ұрып алайын десем, тауып алмайды. Бұл қолымда жаманарым. Жеңімді ұстатамын дейді бұған. Күні бір амандасайын деп қоятса, қолымды тартып аламын жеңім ішіне. Сосын жеңімді ұстатсам. Қолымды бермесең тауып алмайды. Болмаса қолыма тасбих ұстатамын да, бейіт білегім жең сыртынан ұстатсам да, шапанымды. Ана тасбих ұстауға болмайды деген, ана тасбих тұр ғой қолымда енді. Сосын енді қолымда тасбих ұстап жүремін да. Біреу асылмын деп қолым бейді жүрем. Сол сөйтіп енді оннан кейіннен сіз жеті еркек шығады деді. Сол еркек тәрбиелеп жеті еркекке осы мөрді өткізесің деді. Бірақ енді жоқ па қазір көріп жатқан жоқпын. Ол тақуа алып болу керек. Ол еркек қайдан мен озу керек та. Ал енді сен енді озып тұрмындар менен. Мен мысалы сен қазір мақпын десең, мен айтамын сен кенжебай жеңіп қаласың деп. Қалай деп? 5 күн аш жүректі содан жүгіріп жарсам, ямаз жер қазайып деймін ғой. Қошып кетеді ама спортсмендер. 5 күн іштем ішпейміз ал көрек. Шошып кетесің сонда. Ол қалай деп? Міне сол ол күштілік деген емес, ол қуат сақтау деп тұр ғой. Кішкентай аз ғана тамақ ішсе, сен сол жерден қуат шығарып көр. Мен адамда сондай ғой. Ана сен ана машинаға бензин құятын болсаң, ана 20 литр құйып барма 25-тен жибіңде, ана оған кішкентай 3 литр құйып барма тиқыңның бәрі ғой сол адам барып отыр. Бұл да сол сияқты. Ну, ағаға да осы нешінші жыл бастаған ол кісі? Енді мен сол мына 2000-нің басшақтарын 97-де бастады ғой. Мен сол 1-2 жыл кешігіп келдім. Сол 99-2000-ға қарай келдім. Сөйтіп ол 97-де басталды.
оның алдында түскен ғой енді, ол алдында ағана дейді, мына қалтып дейді, мына неме баста зираттай бастады, іздеттіре бастады ғой. Ол мына біз егемендік, иә, біз ана егемендік деп 94 басталды ғой. Сол уақыттарда сол мына үкім түскен халықтың арасында басталды дайындық қой. Сөйтті, енді өзімізден өзім болады, іздену басталды. Осындай топтар, көрт білдер шықты, небір нелер шықты, сөгөздерді шықты ғой, чумак дейді, не дейді, сол көтеру ғой. Бізде бірақ қазақта анау басқана емшілер шықты, маған көрінбейді. Олар ана орыстарда бірден көрінен шықты да, дәріптеп көрді. Бірақ біздің халық қазақтың соң емшілер, нелер, сондар пайда болды да, сөйтіп көтеріп келді. Сол кезде енді ағылды сөйтіп бөлек алып тұрды да, ағылдан мөр басталды. Бірақ ешкім түсінбеді. Ол қалай кешейіп жүрген ол қайғы мөрі. Шынымен қарасаң батада құдірет басталды. Құдірет батада болды. Сол кезде сол әлі кезде дейін жұрт аңдамайды. Бірақ енді көбісінде жүрегінде ана үн жоқ. Үн жоқ, сосын аналар қалай айтса да өтірік сене бересің, әруақтың батасы десе. Ана жүректе жоқ қой. Сонан алданады. Ал кімде жүрегінде ана үн қалып қойған, үн танитындар, олар қанаған бәрі соған ырза болмайды. Қазір біз мына кейінгі келіп жатқандарың бар, осылардың бәрі жүрегінде үні барлар. Олар ана баталатын әйелдер ғой. Ана іздеп, ана бұрынғы батаның ізін іздеп жүрді. Іздеп соны таба алмай жүр. Ақыры келіп аман жоқ. Осында дегесін аман жоқ көніп жүрді, айтпаса қамшыға да көнбес еді ғой. Олардың көніп жүргені, сен ана батаға жалғанасың дегенге соған ізденіп жүр. Сен сөйтіп мына Құран үніне жалғанның өзі кені қимет қой. Мысалы, осыны Құранды тұрып, қазір мысалы, ол біздің ана ақпыларымыз тұрып, кез келген адамға саттап қондай болады. Дәл және мен оны үнемі тексеріп отырамын. Тексеріп отырмасаң табылмайды. Үнемі бұлардың тақуалықтарын тексеріп отырамын. Өйтпесең тағы да болмайды. Үнемі бұл тексеріп қадағалап отырмаса, сәл қате қылып жіберсең болды. Өгізі кіріп алады араға. Ақпаратты бұзады. Енді бұны жалғыз тоқ берген бүкіл қазақ халқын көтереді не болады деген ақымақтық қой. Маңдаған тоқ берген шығу керек. Сендер оны ары қарай жалғастырып көтеру керек. Сендер менен жоғары тұруларың керек. Соны жастар соны меңгеру керек. Мен қазір нем сол ғой. Мен таптына еш осы көлеңкеде отырып осы жазсам, соны қалған ол тәжірибелеріне отырсам, сендерден үйренсем, сендердің қателіктеріне болсам, маған Алла тағала соны бер, маған соның өзі жетіреді. Мен соны бір жүрек ашып жүріп бір не қылайын деп, бірақ енді амал жоқ, сен соны көрсету керек. Жоқ, жүрек ашып алдың кезде олай емес, былай болды дегенде ана хикметке қайтадан жалғау керек. Сондықтан сол жеті еркек шығады деп білмеймін, оны кім шығады, кім соны Құдайдың ісі ғой. Мен керемет деп өзім жақсы қасыма тартқаным көбісі құлап қатты. Шәкірттерім көбісі адасты сондай. Жеме-жемге келіп, бәрі меңгереді, кереметке шығады, іштегі мен пайда болады. Я болмаса қателік жібереді, ана бірінші әйелден құриды. Әйел мойын жаппайды, я іштеңе етпейді деп өзіне қалады. Кім жұрттың бәрі тоқ берген сияқты жындылар жасайды. Мен тамағымды ішпеймін деп 5 күн аш жүріп жейді. Ондай жоқ, сонда амал жоқ, сондайға тап болады. Сөйтеді ішке кіргізіп алады, кіргізіп алғаннан кейін болды, ол енді жабады ақпарат сананы. Ол қажет дейді, түсінбейді. Сол деңгейге тоқтап қалады. Әйел арқылы сөйтіп жатады. Мен де сөйттім ғой енді. Маған да шабуыл жасады. Арпалыстым, әйтеуір неттім, соның арқасында Алла тағала құтқарды мені. Қанша нәубеттен өттім дейді. Мені осылай қылып қоя салды дейсің ба? Бұның бәрі аруақтың қолдауымен ғой, әйтпесе деген баяғыда ана егіндік ана отырғандардың бәрі ана пасықтар ғой, баяғы жеп қоятын еді, олар сол ібілістің ұрпақтары ғой. Баяғыда мені түрмеге тығатын еді, қолдарынан келмеді, себебі олардың артында әруақтар тұр ғой. Олардың артында әруақтар тұр. Әруақтар оны жібермейді аты басына, істеткізбейді ананы. Әйтпесе ол қарамайды сені, ол қазір сол Назарбаевқа қарап отыр дейсің ба? Қарамайды. Арамдық жасайтын десе, бірдеңе болса, алақанын жайып сұрайтын елбасыға қарап отырмын, бірақ арамдық жасайтын, ұрлық жасайтын бәрін сол Назарбаевтан сұрап жатыр дейсің ба? Бәрі өздерінше істеп жатыр ғой. Соны Назарбаевтан көреді да, ұрлық ұрлатып жатыр, жегізіп жатыр деп. Ертең сол не әбілесіп келсе соның бәрі қалай жатады дейсің ба? Ұрлайтын болса оп оңай ұрлайды да. Неше жерден қарауылып қойсаң да Қытай деген 10 адамға білмесе бәрі Қытайда да жемқорлық жоқ дейсің ба? Бар ғой. Ал енді Қытай деген олар атып жатыр, асып жатыр, бәрі жемқорлық деп жатыр, тонап жатыр бірін бірін. Ол өтірік нәрсе ғой. Америка соны неғып дейсің ба? Оларда да сол не қылып жатыр. Барлық мемлекетте, барлық жерде бар. Жамандықты ешқашан да заңменен мінемен ешкім тия алмайды. Иманмен ғана тиеді. Онда жоқ. Рас, жемқорлық жоқ, ол арабтарда жоқ оларда. Онда да бар, қазір кіріп жатыр олардың ішіне пері. Ана Еуропаның салтыменен. Ана әйелдері қалай болса солай жүретін. Олардың азы. Бірақ енді арабтардың бір несі,
А оларда дұрыс біздердің әлде қайда жемқор жоқ, таза не қылатын, бірақ арабтардың өзі анау несі Назарбаевқа айтты ғой, мен халқымды бүлдіріп алдым деп. Қаузына бере беріп, бере беріп еңбексіз. Олар арабтар қазір еңбек істемейді. Бәрі намаз оқып көлеңкеде жатады, нені ғой. Олардың тұқымы аз бар. Оның түсініп атқан жоқ. Сосын олар әйелдерін оқытпайды. Әйелдерін ондай не қылмайды, таң енді-енді ғана шығады ғой. Сонымен олар одан сайын аз болады. Діл тоқтап қалғанда, діл жоқ жерде ана балдар мәмүттене береді. Ана мәмүт балдар одан сайын мәмүт болады. Ана ақшасын шотқа салдырып қойып, ел бітті ол құндайды, өлді бәрібір араб деген ардақ. Барсам дейді бір жігіт еркек айтады. Жаз қойып дейді, сен арабтың аяғына не қылсаң, сотталасың деген ба, сондай бірдеме бар дейді. Сосын мен кірмеймін деп айттым мына мешітке. Сонда арабтың аяғы сенің басыңнан артық дейді да. Міне солай қылып қойған дейді. Бітті олар оны қайық не қарады, осы қазақ халқын көтеруіне. Біз қазақ халқына көтеріліміз, араб деген төменгі неге сатыға түсіп кетеді өзін өзі. Ертең бүкіл ана шейхтар қосып келіп қазақ еліне зираттайтын болады. Бірақ оны жібермейтін кім? Оны жібермейтін өзіміздің ағайындар. Ол керек емес, олар тағы имамдарға керек емес. Олар құдайды ойлап жатқан жоқ, олар өздерін бас ойлап жатады. Осылай біз абырой беделіміз ана имам ағзамның арқасында артып тұра берсе дейді. Біз ана кітаптың, осы ана біз ана Құран жаттап алып, біз осыны керемет болып тұра берсек дейді. Сол міне көрме, ол көре алмас. Бұл мала отырған анау дін министріне керек емес. Ол лауазым үшін отырғанда, ол ана дін министріне отырған анау отырған бәрі басынан қалды. Ол ана ғалымдарға керек емес. Олар ана мен ана осы ғалым деген атам ұрпағыма қалса, пәленді профессор деп атаса деп дейсің деп отыр да. Оларға керек емес, оларға сен халықтың мынандай болашағы нені оның керек емес. Олардың өздерінің балдарын жақсы болған дұрыс та, өздері керемет болып жоғарыда. Ол отырған ана Мұхтар Шахан деген керек емес, олардың бір әшейін өтірік әртіс анау отырған. Мен қазақтың тілін қорғап жүрмін деп. Қазақтың тілін армен қорғайды деп қанша айтқанмен түсінбейді. Армен қорған, сен бөрікті шабан не ол, осы ата жолын меңгерді сосын қорғашы қалай бар екен әруағы бар. Ол өзінше мен ана жерден қорған. Ол әртістік қой бағасы. Ана отырған Назарбаев шақырып алды, ана үшеуін Дулат Исабеков, ана Бекжан Тұрысбек, сосын кім анау Смағұл, ана атын қысқартқан Елубай деп. Олар не айтты? Түк айтқан жоқ. Ар ұят тұра бірдеме бір сөзді айтқан жоқ. Латын деген не деп басын шұлғып қойды. Біз енді осы ғой қазақтың зиялы. Кім сонда? Ар ұят керек. Біз ата дәстүріміз, ата заңдарымыз, ата заңымыз деген ата дәстүріміз қайдан келеді? Халыққа өзінің еркін берейік деген жоқ қой. Енді отыр ғой ана елбасын. Сен әр боланың бәрін сендер оны не жасап алмаңдар деп. Ал қаншама ата боларымыз әлі жоғалып кеткен. Адай атаның басы табылған жоқ. Адайлардың бәрі жынданып кетті. Ана бұған шетінен ана нелі бар, отпан тауынан жаулап алып сөйтіп алды. Жындылық қой онда. Адай ата ар жағында жатыр оны. Жоқ, ол жерде Ибрагим пайғамбар жатыр, Ысқақ пайғамбар жатыр, Қажар ана жатыр, анар ана жатыр, Сара анамыздың сөзі жатыр. Сол жерде жатыр да, бірақ олардың басын көтеруге жоқ. Бұл деген қарасаң бүкіл әлем үшін не қалады? Жақып пайғамбар еврейлердің атасы мына Балқашта жатыр. Ешкім ойланбайды оны. Еврейлердің бәрі көбісі анау зираттардың бәрі Маңғыстау жақта жатыр. Бейбіт жатыр, айтып жатыр біздің ұрпақтарымыз бізді жоғалтып алды. Іздемейді деп. Бәрі ғой түп негізі тұр ғой. Енді еврейлер қазақтан тарағанын білетін болса, олар келіп мына бүкіл құмдарымызды неғып береді. Тегін инвестиция сол емес па? Олардың қанда тұрған Жақып пайғамбардың жатқан құдығының осының бәрін басын абаттандырып береді да, жол салып бәрін. Сөйтіреді ғой. Арабтар келіп оны істеткізбейді, өйткені өзінің ішінде тұрған көре алмастыр. Оған керек емес оларға. Қазақтың мынандай өтіп абырой айтқан не керегі бар оларға? Керек емес, олар өздерінің абыройы керек, өздерінің қалтасы керек, өздерінің саясат керек, ел билегені керек болып отыр ғой. Қалай да болса халық осындай мәңгіт тұра берсе, сосын өздерінің анау білгіштігін арттыра берсе. Отырар кітапханасы ашылатын болса, кім тақиясына қарай келеді? Әлем келіп сәлем береді да. Бүкіл әлемнің қазығы осында тұр. Анау енді біз қазығұрттан келген арабтың, қазығұртта тұрған Нұх пайғамбардың кемесін біздің аталарымыз апарып, анау неге апарып тығып қойыпты араб еліне барып. Соны тауып берсек арабтардың неге қалай неғымайды? Қараш? Арабияға апарып. Арабияға апарып, түйге тиіп, соның бәрін арабияға тығып қойған. Неге? Енді діннің сол жерден келіпті, Мұхаммед пайғамбар сол жақтан келген ғой. Жалған ғой. Өзі сол жақтан келген Нұх пайғамбар. Нұх пайғамбар ана Кен аралының сол жағынан келген ғой. Арабия жақ. Иә, Арабия жақтан келген. Кенған, а қандай еді? Аралдың аты бар, сол жақтан келген ғой. Енді осының бәрі қазақтың мұрасы ғой, бізде тұр ғой. Енді орыс деген
қазақтың жиені, ана сенің мат россиян деген зина банамыз деп ертең мынау недегі ремизовтың ашынан орыстар соның бәрін кәдімгі абаттанып беру керек та, бүкіл христиандарға келеді. Иисус пайғамбар, Иса пайғамбар осы жерде жатыр ғой, әлемге сәлем бермей ма? Мәриям анамыз сайрамда жатыр. Енді Мәриям анамыз күйеуі кім Жақып ол мына арыста жатыр. Мына Петр, Павел деген сахабаға ғой, Петр, Павел деп бекерде айтып тұрмын ғой, сахабалар өз жерде жатыр ғой, бүкіл христиандар зираттайды ғой, оны неге өзгерту керек? Өзгертудің қажеті жоқ. Ол да біздің атамыз болып шыға келеді ғой, Петр, Павел деген. Қисадан алған осылардың бәрі біздің құндылығымыз ғой, осылардың біздің мирасымыз ғой. Осында ана отырған ана мәңгүттердің солардың атаулары ғой, қарап отырсаң бәрі тармағы ғой, сөйтіп отыр, өздерін түкіріп отыр да, өздерінің су ішкен құдығына, қай жақтан келгенін білмейді. Айтқанмен бәрі түсінбейтін кәдімгі оны. Елбасы тыңдап отыр ма, тыңдап отыр, білмеймін ғой біздің нелерімізді. Бірақ айналып келгенде соның өзі білдіріп отыр ғой, өз атасының өзі анау Назарбай әбішінің Назарбай зияткерлік мектебі деп. Оның бәрі алдынан шығады ғой сөз. Бәрі нұрлы жол, мен нұрландырамын деп. Нұр деген Құдайдың өзінің нұрын өзіне берсе айналайын. Нең бәрі сара жол деп, дара жол деп жетеді ғой сөз қазақ. Нұр бағса бәрі нұр деп. Бәрін білдіріп отқан. Соның бәрі не ол осы? Әбілеске қызмет деген осы. Біз өзімізден тұр оның кішкенін. Ешкімді мына сен артық, сен ол, бәріміз күнәліміз, бәріміздің қатысы. Осы сайрап отқан мен де осы неге? Ақылдың өніміне де себепкер болдым. Не олмай, еркек сияқты күресе алмадым. Мен де қатысым бар. Бұған ешкімді не болған? Құдайдың алдында бәріміз жауап береміз, а? Бұл жерде ешкім мен аман қалдым деймін ғой, бәрі айналып келгенде себебіне тармағымыз біреу да, қазақ деген атаның баласымыз. Міне содан тарады аталарымыз бәрі бірге деп алдынан ана жаққа барғанда бәріміз бір ағам, бір атаның, бір ағайынның баласымыз. Бөл мінекей не істедіңдер дейді. Ал сен өзің 10-15 балаң бар, соның енді сен бөлек бөлек не қыласың ба? Бәрі сенің балаң ғой. Мейлі ол қылмыскер болсын, мейлі басқа болсын. Оза ата жол деген бәрі қазақ жеріне деп келген, иә, бәрі қазақ жерінде өз жерінде өсіп өнген ғой. Бұл қазақ жерін су алмаған ана тұр, қазығұртта тұр ғой, бел судың келген жері. Қазығұрттауды биік болған тау астында біздің аталарымыз амандаған ғой, тығылып. Ол айтылмайды ғой енді қазір. Қазақ аман қалған біздің аталарымыз, сақтар. Ана ғұндар немен келген, кемемен келген. Ғұндар кемемен келген, сақтар аман қалған. Ғұн мен сақ сөйтіп қазығұрттауды соның ортасынан тарлы қыпшақтар болып не болып шыққан ғой кәдімгі. Наматтар ғой. Бұл сақ біздің теріміз қалған ғой, тұр ғой қазығұртта, судың келген жері тұр ғой. Мен қазығұртта із тұр ғой теңіздің өзі. Соны бекер қалдырды дейсің ба? Адамға тақауын. Теңіздің ол несі тұр. Кезінде ол биік тауға қарасаң үстінде мал жайылып жүр. Соның малдар да бәрі қалған. Соңғы тірелген ана келіп ешкім болмады, түйтіп деген осының бәрі бұл бекер жүр. Тибеттер де аман қалған. Олар да баяғы кезде қой биікте ғой, биікте ғой, анау есек сияқты қойының үстіне мініп жүретін олар да аман қалған. Сол бұрын адам атадан қалған кезінде қалған дін ғой тибеттіктерін ұстап отқан, олар да аман қалған. Енді сол тибетпенен бізде тұр ғой, сол тибеттік тәсіл, тибеттегі тәсіл қазір қазақтағы ақбақтағы екеуі ұқсас та бір бірін, бірінен біріне. Сол адам атадан келе жатқан жоқ, соны қазір осы ақбақтылық біз меңгеріп жатқан жоқпыз, дамыған жетілген ана қамшыменен міне. Бұның бәрі бейін. Оңыз дамиды, иә? Оңыз дамиды ғой, заман өткенде. Дегеттен көрі қазір жеңілденді. Жеңілденді. Мысалы, біздің ата жолын бастаған кездегі қамшының тәсілі бөлек тұғын. Мана мал ұстайтын ана қамшымен сабай беретін тұғын. Ішінде жібін алып ұстаймыз екен, ау қатты бат деп. Таспекпен сабайтын тұғын, неше түрлі сабай, әйтеуір сабай тұғын да ол кезде. Біз білмейміз, қуат алмас. Енді қазір бөлек. Мысалы, қазір мен сіздерді қамшылаған кезімде мен ауырып жүрмін, мазам келді. Мына көбірек мына таза ұрым керек. Ал өзім алып жатырмын ғой. Ол кезде болады, мен 40-50 адам бір өзім қамшылап тастайтын да, сосын өлемей жүре беретін тұғым. Қазір ондай жоқ. 40-50 тұғы 10-15 адам қалса өзің мұрыңнан сүрінесің. Енді дұрыс қой, жасында келген шығар, бірақ бәрі ана қуат білінеді да жұрттың ауруы. Мысалы мен сіздермен қазір бірге тамақ іштім деген сол заматында құсам не қыламын, болмайды. Осының бәрін көріп тұр ғой. Бұл өзгеріп жатыр қазір. Қамшыңдар қамшыны қайта қайта енді бұрын әбілістің мәселе, иә, қарсылық. Мынау қарсылық, біздің жақсылық өскен сайын қарсылық өзінен өзі пайда болады. Алла тағала жақсылықтың бәрін жаратты. Біз жақсылықты жаратушы емеспіз, біз жақсылықты меңгерушіміз. Дүниедегі қандай жақсылық болсын, соның бәрін
жаратып қойған кезінде. Ол бар, жоқ. Алланың барлығы осы жақсылық, махаббат, осын бәрі бар. Біз сол жақсылықты меңгерусіміз. Ол қаншасын жер бетін түсінге түсірген жақсылығын меңгеріп, оны біз білмейміз. Ол әлі қаншасы түседі ол жақсылықтың бір. Бірақ соған сол жақсылыққа байланысты ғана жамандықты көбейтуді Ибліске берген. Жамандықты Алла Тағала бұл бәрін күні бұрын жаратып қойса болмайды. Керісінше жамандық көбейіп кеткенде соны шынжырма байлап қояды. Баяғы жамандық көбейіп астын болып, солар шынжырда байлап жатыр дейді. Ана ажы бұжы деген бұзықтықта соның бәрі. Кезінде алатын болса сендер дұрыстап алыңдар, ана меңгереді сол кезде қайтадан босатамын деген уәдесі бар. Міне солай еліміз қазір жақсы болған сайын жамандық өзімізден өзі көбейеді, өзінен өзі. Ол өзінен өзі көбейеді. Соң қарыз. Біз ата жолын солай жақсылық бастадық па, жамандық көбейіп кетті, соның бәрі қазір қиратып жатқан отырған. Жаңа айтып отқан ана Айша, ана Фатима, осында жаңа біздің деп жүрген мен қасымда жүрді, ана Мерхат, осылардың бәрі, ана Аралдан асып жатқан осылардың бәрі жамандықты көбейтуші кім? Ибліс сонда адам арқылы көбейтіп отыр. Осылардың бәрі ана ақылдың ашқа не қылған мөр, Алланың берген несін соны адамдық факторға айналдырып көбейтіп жатыр да. Кез келгенін мен мөр ашамын, не қыламын, сені сөйлетемін деп жындарға жалғанып жатыр. Ана жаман сөздерді көбейтіп жатыр, түйсіктерді көбейтіп жатыр. Ана сонда Арал әлі сонда мөр салып отыр ма? Әлі не қылып жатыр соны. Енді оны қайта неге тоқтатпайды дейді да? Тоқтатуға болмайды. Себебі неге? Егер ол Арал оны тоқтататын болса, ол енді шамалда болса жақсылыққа қарай не қылып отыр ғой. Ана мөр аруақты не болсын деп. Олар не қылатын болса, өзі ана масха, анау вахаб дегендер көбейіп кетеді да. Бәрі жамандық қан жаны басып болып кетеді. Ол қазақтың тоқтып кетуі мүмкін анау. Сен не қылмадың деп. Сондықтан несі осы қайта анау ана жамандықтар дұрыс анадан көрі. Бұны біз өзіміз ғана сынауымыз керек та. Ал басқалар кетсе, сен әуелі Арал деп болмасайшы анау. Жұрттың аруаққа не қылады деген сияқты ал болып өрттім. Бәрі салыстырмалы. Эйнштейннің заңына бағынады да. Енді қазір ана емшілер көбісі мына айтқандар ма қара қуат алмастырып жатыр сонымен деп жатыр. Бірақ онысы ғана жамандық ол салыстырмалы. Біз үшін ғана жамандық ол. Біз айтып үшін. Ол анау тұрған анау неғымайған боққа бұрғанып жүрген үшін жамандық емес. Ол ала берсін бірін қара қуаттарын. Жазыла берсін солай деген. Бірақ ол айту керек оларға. Мынау ол қара қуат алмасы, оның түпкі негізі жоқ деген. Солай қара үгіт түрінде болу керек та. Міне біздің ел биліктің саясатын дұрыс еместік соны. Анау жамандықты ешқашан сен анау жақсылықтың қарамаға соя алмайсың. Бірден. Түрмедегіні сен ешқашан да сен шариғатпен тәрбиелей алмайсың. Түрменің өзінің шариғаты бар да отырған өздерінің. Анам ұрлама, ана неғымадан өздерін сол арқылы тәрбиелейді да бірін бірін. Түрменің өзін тәрбиелейді. Сол сияқты ғой. Ана жындыларды сен онымен сондықтан ана өзін тәрбиелейтін өзін несі болады. Сонда Алла Тағала сөйтіп жаратқанын сатсады. Ананы меңгерді ма? Ақыл енеді, мынауым да жындық екен деп келесі өтеді. Сөйтіп тұрып 72 түрлі жындықтан өту керек адам. Қазір енді сендер соған мінекей, сен сонан өтіп келе жатсың. Енді келіп тірелдің. Яғни сені енді атауың әруақтары соны сен лайық деп тапты, сосын жетелеп келді. А соның өзін сен меңгерасың, меңгермейсің ба? Мен мысалы сенбеймін. Мына кісіге сенім. Өйткені бұл кісінің жасы келген, бұл екісі енді өз үшін кете алмайды. Сен жассың, сен әлі қайда анау қатындармен соғысың, қаралықтарың керек, неңің керек, қай жерден сүрінесің, қай жерден жеңе. Бұл сондай бір күрес қой ол. Сондықтан мен саған толық сене алмаймын. Мына кісіге сенім, бұл кісі ең болмаған осы қалпын ұстап тұрады да. Алға жылжымаған мен де. Енді бұдан төмен түсуге өзі үшін құрал. Өйткені алдында тұр ғой, сарт еткізеді бірден, өлімді көрсете қояды. Жүрсең жүр, жүрмесең. Өйткені тәжірибені өтіп жатыр ғой. Үлкен жасқа келгендерден мен онша не қылмаймын. А болды, сен ана дәм таттың ба? Енді болдың, сен бұдан төмен түсуің қиындау болады деп. Дәм татқызу қиын да. А осы жақсылықтың дәмін таттың ба? Жүрегің сезді ма оны? Сосын ана көбісінің әйелдерінде мына 50-ге сондарға келгендерді мен өзі қуанып кетемін. А ол енді деген мен келді. 40-тан асқандарға менен қуанып 40-қа келді ма, ол енді әрі қарай жетелейді жақсылыққа қарай. Оны кейін кетпейді. Ал енді бар ана жас 30-дағы маған бәрі мен керемет жас жігіттер қырып саламен қасиетінесің, оған сенбеймін. Өйткені оның алдың тағдырында кім білінеді оған? Ертең ана қарама қасқаны өсіп келіп жүрген кезде ол өзіңе қарсы атылып шыға келеді. Ия басқан бірдемені бүлдіреді. Бұның бәрі осындай Алланың тылсымының заңы ғой. Біз осылай алға басқа қазір мен осыны меңгеріп осындай жетістікке жеттім да мен осының өзінде аңдып отырмын, осының өзінде қателіктер шығып жатыр қазір. Енді
тағы Алла тағаладан сұрап отырмын, біз алға жылжуымыз керек. Тағы бұдан да биік топ шығаруымыз керек. Қазір осы сенің орында осында айнап отырсың да, бұдан да биік орда болу керек. Міне мен. Бірақ оған да еркектердің көмегі керек. Еркексіз алға жылжымайсың. Әйел онсыз да көмекке келеді. Астанада осы бірақ орда ғой да? Қазір біз бірақ орда болып тұрмыз. Қанша мен неше жылдан бері отырмын бірақ орда. Біреу жыламайды, келді, әйелдер не айтып келіп алады, не болады, қашып кетеді да. Өйткені біздің неміз жаңағы ол еркін, сендер қиындатпаңдар, анау жаңағы өйт құма болмаңдар, кезінде ағыл айтылды деген сол шегеленіп қалғанда анау өйт. Бітті ана жылыс келмейді. Сосын тағы не бізде бәрімізде. Біз бастық құмарымыз да басқаруға. Қазақ болғаннан кейін бәріміз мақтан құмарымыз да дейсің деген. Сосын ана өзі не болса, мында келсе төмендеп қалатындай болады да. Ана ақыл айтқан ғой. Кенжебайға әй деп сөйлеп, анауынды өй деп қан, ал. Содан түсіп қалатындай болады да. Ол төменден, түнден басталатын шаруа жоқ. Анау бәрі өз бастық болғысы келеді. Бәрі өз жұртқа ақыл айтқысы келеді. Ол өзінде өмірді сөйтіп ана атын қалдырғысы келеді да бәрі. Сонымен мен пәлен орда ашып ол кәрімет болды екен деген сияқты. Бірақ онан аты қалмайды, оны жойып кетеді, ертең масқара болады. Ертең бәрі қалып оянады ғой. Өзің сияқты жігіттер әлі сен әлі оянған жоқсың. Ертең шамалы оянып бәрін түсініп алған кезде сол кезде шығасың. Аналардың бетіне түкіріп тұрып айтасың. Сен бүлдіріпсің деп. Ертең сол айшаға барып тұрып айтасың. Не құртқаныңды. Еркектің ана намысын оянады да, сенсің баяғы сен ана айшада бұқтырмайсың, әй қатын деп сөйлейсің саған. Не құртқансың сен деп. Міне осындай сол небір жынды еркектер бар ғой, ол несін таба алмай жүр. Олар тапты ма, олар қарамайды бірден. Бар кейбіреулер, соңынан қалмай мен ананы көрсетемін деп жүрген, айт та керегі жоқ сен. Соның өзің де кінәсің деймін да, кейбіреулер бар. Мен барам, мен көрсетемін оларды. Не біз масқара қылған деп шыға келетіндер де бар, ана кәдімгі не қылды. Оның бәрі керегі жоқ, ол Құдай реттейді. Бірақ шындықты айту керек. Міне мынауың дұрыс емес, мынаны сен бүйткенсің. Сен бүлдіргенсің деп айту керек, тоқтату керек. Бірақ осы оған өзің түсініп алу керек, соған дейін жету. Қазір ордалар ашылып отыр. Бір өтірік қой, ең жалған. Көп қой Астанада. Иә, Астанада көп, ана бірдеңе болса сен орда аш дейді Құран. Бірақ енді оның бәрі жалған, ол ешқандай ол қызмет. Ол дұрыс, өз үшін ғана жақсылық қой. Мына жақсында жаманында не? Ол Құран қадірлейді, орда деп. Бұнда ана Құранды қадірлейді. Не қылып тұрдың, шырағың жақсын, аруақтар Құран оқып тұрдың, сол үшін керек та міне. Сол үшін, ал бірақ сен енді мен ордашым, сен мені кел, мен сені тазартам, мен сенен оның бәрі өтірік. Ол енді ібілістің несі, қуат алмас. Өзінде тұрған жаман, өзінде ауру бар ма? Мысалы менде денемде ауру бар ма? Сол ауру міндетті түрде сендерге жұғады. Сондықтан мен ауруыма болмайды. Кеше ауырдым, құлардан келгенде бір жеті жаттым ана жазғанша. Өйткені мен сол ауру сендерге жұғым. Сосын тоқтатқан перде үшінші күннен басталады деген. Міне мен денемдегі бойымдағы ауру сендерге жоғалмайды. Ана өрісте тұрады ғой белгі. Сондықтан ол өзінде өрісінде жоқ, мені сендерге жоқ тұрады. Сөйтін келеді да бір таза біреу келеді ізденіп. Мына кісі сияқты, мына намазы бар. Қайдан білесің? Кетті бұл кісіні сипай-сипайды да анасын алып қалады да, анаған бере салады. Бұны орнына ана қара не қалады. Сосын бұл кісі қайдан білесің? Ананы жағады. Сондай ауысады. Енді оны күнәлмейді, өзің ақымақтығыңнан көр дейді. Өйткені сен соны өзің іздеп бардың ғой, қарамадың ғой тақуалығына. Сен ананың несіне қарамадың ба дейді ғой, бәрі сен айтылмайсың ғой, неге өйтті дей алмайсың. Өйткені сен көріп тұрсың ананың қалай болса да жүрген, тақуалық жоқ, неғұрыптың жазылып жатыр, білім, ата жолы білім тұр. Мен жек көргенімде әруақтың білім жаздырып жатыр ғой, сен оқы да соны тұр ғой бәрін. Сен соны оқып білмей тұрып сен анаған бардың. Мен міне осы екі жылға жақын болды сізді қарап жүргенімізді көрдім. Сосын бұл салыстырып анализ жасай бастадым. Сосын қарасақ, не бас киім жоқ шынында да, мәсі жоқ шынында да, қалай тұрып, мысалы соны ойлауым қалай жүреді өші. Өздері мысалы көрдіңіз шын, міне өтірсеңіз, өз аққу сұңқарлардың өздері ашық жүреді. Неге? Бұлар атам басына барып келеді, мысалы даже бұл сразу шешініп сай дейді все. Ол да жоқ қой, бойда жоқ қой. Айтыр, бата беріп жатыр, маған атын айтпай қойды бір аққу. Өзі былай не, ашық. Жоқ қой, ол аққу емес, ол қарапайым шариғат. Онан ана отырған ана масхабты ұстанып қымтанып жүрген ананда әлде ол әлде қайда артық та. Жоқ қой, мына қол аруақ жоқ қол деді. Кім бар? Арсыздық қой, осының бәрі не ана баты қаяқтағы баты ол ана сенің ана не олар енді не істейді? Бір жағынан сөйтіп жүру арқылы ана арам қарласу арқылы олар жынға жалғанады. Анау жындар солай жалғанады. Өйткені ол
сөйтіп ана дінге кірді, жұртқа ақыл айтуы ма, міндетті түрде оларға жаңа, олар қандай сонда сен өмірлік көріп-көріп пайда бар. Сенің өзіңде тұрған ана не бар? Ақпарат тұр. Сол ақпаратты ана жақтан ана оқып тұрады сыртында тұрған. Сен де таз емессің ғой, сол ақпарат айт. Сен өткенде пәленсі деген сөйткенсің алдында, сосын ол көріп тұрады, ертең алдында тұрған, оны енді әр нәрсенің көлеңкесі бар ғой. Бір нәрсенің себептен себепші пайда болады сондай.